Сәлеметсіздер, құрметті көрермен, отырар телеарнасының эфирінде Шымкент мәдениетін мекенім тележобасы, оның жүргізушісі мен Жанерке Құмар. Бүгін біз Шымкент қаласында орналасқан 44 жылдық тарих бар жасөспірімдер кітапханасын таныстырамыз. 4 бөлімнен тұратын кітапхананың тыныс-тіршілігі қандай? Қанша кітап қоры бар? Бұл жерде қызметкерлер қандай жұмыспен айналысады? Қандай жанрдағы кітаптар сұранысқа ие? Бұл сұрақтардың жауабын бізбен бірге болсаңыз білесіз. Біз кірдік, кіріп келгеннен кейін оң жақта бірден интернет зал көзге түседі. Осы залға кірейік, жұмысымен танысайық. Келдік. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер ме? Қош көрдік. Қалайсыздар? Интернет залы бұл ия, жасөспірім кітапханасындағы? Негізі кітапхана процестерін автоматтандыру бөлімі. Енді жалпы тілмен интернет зал деп атаймыз. Бұл негізі залда компьютерлік қызмет көрсетеміз. Атап айтсақ, бұл мысалы компьютерге келіп, қолданушылар, оқырмандар келіп, ғаламтор желісінен өздеріне керек мәлімет алып, оны өздерінен мысалы аудио таспаға болсын, флешкаға болсын жаздырып алады, шығарып береміз. Принтерден, мұны түрлі түсті принтерден шығарып береміз мысалы. Егер керек десе, иә. Интернет залға бір 50 шақты, 20-дан 50 шақты адам келеді. Жас ерекшелікке қарамаймыз біз негізі. Ол балабақшадан бастап, зейнетте отырған үлкен адамдары келіп пайдаланады мысалы интернетті біздің деп келеді. Жасөспірімдер кітапханасы дегеннен кейін тек жасөспірімдер ғана келеді. Иә, ондай қағида жоқ бізде. Үлкендер де, кішкентайлар да бәрі қабылдаймыз. Бұл жерде тағы интернет қолданғаннан басқа тағы да қандай қызмет түрі көрсетіледі, кішкене көрсетіп бізге таныстырасыз? Негізі көбінесе КСРС секілді. Бұл ақылы қызметі? Жоқ, жоқ, бәрі тегін бізде. Бәрі, иә, бәрі бізде тегін. Судағы қауіпсіздік ережесі. Бізде мына жерде жақынырада 95-ші алтындайын деген балабақша бар. Сол кезде келіп өздеріне осындай нелерді шығарып, документтерді, мысалы ата-ана мен жұмыс дәптерін осылай шығарып, көрмесе тәрбиешілер келіп осындай ламинаттар жұмыстарын істейді. Кез келген адам келіп істей алады. Мысалы бізде оқырмандар келген кезде біз айтамыз оларға қандай біз қызмет түрлерін көрсетеміз. Жеке куәлік сұрайсыздар ғой? Жеке куәлік жазып алуға. Оқырман ретінде жазып аламыз, тіркеуге, иә, тіркеуге сұрап аламыз. Ата қызметін бәрін істейміз. Дайын болып қалған сияқты, иә? Негізі біздің бөліміз жұмысы өте қызықты. Әртүрлі адамдар келеді. Мінеке. Дайын міне. Осылай шығарып береді. Бағана ғана мынандай қарапайым қағаз еді. Иә, енді. Қазір ламинатта дайын тұтып шығарды, айналдырған бір 15-20 секундтың ішінде, иә? Осыны керемін көрсетеміз. Содан кейін бізде переплеткеге түртеу деген аппаратымыз бар. Мынандай пружинамызды саламыз. Кешіресіздер. Окей. Көмектерді аламыз. Тізілейміз. О! Өткізіп. Өткізіп. Кітапша сияқты ғып шығарып береміз. Шығарып береміз. Кітапша сияқты ғып. Дайын болды, болды. Ал келесіде біз оқырман залына барамыз. Ол жерде балабақшаның кішкентай бөбектері жиналған. Қазір ертегі тыңдап отыр. Сол үшін де жай сөйлеп тұрмын. Ендеше балалардың ертегісін бірге тыңдайық. Сөйтіпті де осы мысық барып, мақтағызым қатының төгіш беріпті. Мақтағыз ашуланып, сен төгіп қойдың, мен сенің құйрығыңды кесіп аламын деп. Мысықтың құйрығын кесіп апты. Мысық, қапақ олып, маған құйрығымды бер, мақтағыз. Мені кешірші депті. Жоқ, сен маған қатығымды қайтып тауып бер депті.
Адамның кітап оқуға құштарлығын, кітапханаға келу дағдысын кішкентайынан қалыптастыру керек деген мамандар, күнде балабақша балаларына ертегі оқып беруді әдетке айналдырған, тәрбиешісімен келген балдырғандар әже айтқан ертегіні ұйып тыңдап, одан кейін түсінігін айтады екен. Бұл жасөспірімдер кітапханасының балаларды кітапқа жақын қылуға арнаған арнайы жобасының бірі. Сиыр маған қатық береді депті, иә? Сүйтіп дүкенші айтыпты, сен маған жұмыртқа әкеп бер, мен саған сағыз берем депті. Жұмыртқаны қайдан аламыз? Тауыққа барыпты, тауық, тауық, маған жұмыртқа бере қойшы. Мен дүкеншіге апарайын, дүкенші маған сағыз берсін. Сағызды қыздарға беремін. Қыздар маған не береді? Су береді. Суды ағашқа береміз. Ағаш бізге жапырақ береді. Жапырақты сиырға апарып береміз. Сиыр қатық береді, е? Сүйді тауға айтты, менің қарным аш, маған бидай әкеп бер депті. Бітті де, қайда барыпты? Бидайға. Жүгіріп, бидайды қайдан аламын деп іздепті. Сүйтіп бір тышқан ұясынан жүгіріп кіріп кетіпті. Сол жерге жүгіріп барып мышық тышқанды қорқытыпты. Маған бидай тауып бер, әпсе мен сені жеп қоямын деп, иә. Тышқан қорққанынан қазір-қазір мен саған бидай алып шығып беремін деп жүгіріп бір уыс бидай алып кетті. Ол бидайды алып тауыққа апарды. Тауық оған жұмыртқа берді. Жұмыртқаны қайдан барамыз? Дүкенге беріп. Дүкенші оған сағыз беріпті. Сағызды алып қыздарға берді. Қыздар шелекпен су берді, суды ағашқа берді. Ағаш суды ішіп алып, көп жапырақ берді. Ол жапырақты сиырға апарып берді. Сиыр не берді? Қатық берді. Қатықталы мақтағызға апарып берді. Мақтағыз оның құйрығын берді. Сөйтіп мысық қайттан әдеме мысық болып, екеуі дос болыпты. Ұнады ма сендерге? Ұнады. Сендер де осы мысық сықылды бұзық болмаңдар, е? Мамаларының, апайларының айтқанын тыңдай, тәртіпті балдар болыңдар. Жазда кітапханаға келетін оқырмандар көп болмайды. Кітапханашы ыстық күнде адамдар кітапты үйіне алып кетеді дейді. Ол бізге оқырманды көбінесе қандай жанрдағы кітап қызықтыратынын да айтып берді. Қазір мынау заман ағымына қарай қазіргі жастардың талғамы да сұранысы да басқа. Қазір енді мынау көркем әдебиеттен гөрі мотивациялық психологиялық кітаптарға сұраныс өте жоғары болып жатыр. Бізде қазір мотивациялық кітаптар бізде өте көп қазір күннен күнге жаңа келіп жатыр оқырмандар. Бірақ енді дегенмен де тек қана сол мотивациялық кітаптар ғана емес, көркем әдебиеттеріміз де сұраныстан тоқтап қалған жоқ. Енді бұрында өздеріміз оқитын Әзілхан Нұршаевтың махаббат қызық мол жылдар кітабына сұранысымыз өте жақсы, қолдан қолға түспей жатыр. Және де мынау Бердібек Соқпақбаевтың Менің атым Қожа кітабы да қазір сұранысқа өте көп, қолданып түспей жатыр. Енді жаңа айтып өткенде отырмау, бірақ көбіне енді көркем әдебиеттен гөрі сол мотивациялық кітаптарға сұраныс көп жатыр, көп болып жатыр. Бірақ енді студенттеріміз енді оқу талап етеді ма, Мұхтар Әуезовтің Әуезов Абай жолы кітабын көп сұрауда. Ал кітапхананың екінші қабатында абонемент бөлімі мен мерзімді басылымдар бөлімі бар. Ендеше олардың жұмысымен танысайық. Дәл қазір кіргеннен кейінгі сол жағында мерзімді басылымдар бөліміне кіріп келе жатырмыз. Бұл жерде оқырмандар отыр екен, тыныштық сақтаймыз. Жасөспірімдер кітапханасына келетіндер тек қана жастар емес, мерзімді басылымдар бөлімінің тұрақты оқырманы баршылық. Мұнда республикалық және жергілікті газет журналдың қорын жинайды. Бұл бөлімге көбінесе ғылыми жұмыспен айналысатын педагогтар мен зейнеткерлер келеді екен.
2015 жылы зейнеткерлікке шықтым дағы, содан бері келемін. Өмір бойы мен 40 жылдай мектепте істедім, педагог болдым. Сөйтіп пенсияға шыққаннан бері осы газеттерде оқып, күнделікті өзім рухани байлығымды арттырып келемін. Өмір бойы оқып келген маған дағды болып қалған. Күніге аптасына 3-4 рет келіп, 3-4 сағаттан отырып кететін әдетім бар. Осы жаңалықты, күнделікті жаңалықтармен танысам, жаңа газеттерден жаңа хабарландырулар оқимын. Міне сөйтіп күнімді өткізіп жүрмін. Шымкентіміз бұрын 4 ауданнан тұрған. Міне енді халық көбейіп, мегаполис атанғалы бері 5-ші аудан құру жоспары бекітіліп отыр. Міне ол Тұран деп аталады. Тұран бұл бүкіл Орта Азиядағы үлкен бұрынғы бірлескен мемлекеттің аты болып саналады. Мен солай түсінем өзім. Тұран деп атағаны өте дұрыс сол. Мысалы, мен тұрған ауданда, мен тұрған жерде осы Тұранға кіруі мүмкін екендігін. Бұл әлі толық бекітілген жоқ. Ономастикалық комиссия бекітеді екен. Мен соны оқып таныстым. Содан кейін барып, Тұран ауданы деп аталынады екен. Абонемент бөліміне келушілер кітапты жазғызып үйіне алып кете алады. Оған 2 апта уақыт беріледі. Егер алған кітабыңызды 2 аптада оқып аяқтай алмасаңыз, келіп уақытын созып алуға болады екен. 170 мыңнан астам кітап қоры бар кітапхана жылына 42 мыңға жуық оқырманға қызмет көрсетеді. Жалпы жылына осы биылғы жылда алайын 6 айлық есеп көрсеткіші бойынша 2 мыңға жуық жаңа басылымдар мен кітап қоры толықты. Өздеріңіз көргендей, кітапханада мерзімді басылымдар абонементтер бөлімі, дәл қазіргі біздің тұрғанымыз ол абонемент бөлімі, яғни оқырмандар кітапты үйге алып кетіп оқи алады. Және де көркем әдебиеттің де ең көп бөлігі осы абонемент бөлімінде. Жалпы бүгінгі таңда оқырмандарымыз көбіне мотивациялық кітаптарға басымдық бұруда. Дегенмен кітапханашы ретінде ол бізді кішкене қынжылтады, себебі біздің бұрынғы классик жазушылардың көркем әдебиеттерді оқыған біз көбіне жөн көреміз, жастарымыз. Біз көбіне көркем әдебиетті ұсынамыз, себебі көркем әдебиеттен баланың ой өрісі дамиды, тілі дамиды, жалпы өмірге деген бір әдемі көзқарасы қалыптасады деп есептейміз. Сіздерге қазір біз абонемент бөліміндегі кішкентай бүлдіршіндерге арналған кітаптармен таныстырып өтейін қысқаша. Мысалға «Шақпақтас» деген кітап, бұл ішінде мәтін түрінде де берілген. Жаңағы ата-аналары оқып береді, ал қайта қызығып, қайта оқу үшін балаға QR арқылы QR кодтан қосып берсе, міне, арнайы QR код тұр. Смартфоннан камераны ашып, немесе арнайы QR скан деген программа бар. Сол арқылы жүктеп алса, оқуға болады. Ал қане бастайық. Айтып қойай. Әңгіменің соңында біз бұрынғыдан бетер көп білетін боламыз. Сонымен ерте-ерте-ертеде
түрөл дейтін барып тұрған залымның залымы болыпты. Ал қазір қаланың қақ ортасында орналасқан Абай кітапханасына келіп тұрмыз. Бұл 1954 жылы негізі қаланған 68 жылдық тарихы бар кітапхана. Былтыр 2021 жылы модернизациядан өткен болатын. Қазір қалай өзгерді, одан кейін оқырман саны артты ма, және кітап қоры қанша? Тағы да кітапханаға қатысты қызықты сұрақтарға жауап аламыз. Тұрғана модернизациядан өткен кітапхананың оқырманы көп, келушілердің басым көпшілігі жастар. Оларға бұл жердің атмосферасы, еркіндігі және жайлылығы мен тазалығы ұнайды екен. Кітапхананың атмосферасы ұнайды. Мен осы жерде сабағымды оқимын, мектепке дайындаламын, оқуға түсуге дайындаламын. Бұл жерде маған ештеңе бөгет бермейді, тек сабағымды оқып отыра беремін. Оны бітірдім. Көбінесе қандай жанрдағы кітаптарды оқисың? Көбінесе өзім қатарлап келемін. Ол химия және физика пәнін қатысты оқытыр. Көбінесе тапсырма орындауға келесің бе? Мотивация жайлы түрде оқимын. Тағы бізге әдебиет сабағында тапсырма береді. Мертвые души Гогольді оқу. Осы кітапханада оқыдым. Абай кітапханасына келетін оқушылар көбінесе тапсырма орындайды. Мұнда кітап оқып, тапсырма орындаумен қатар адамның ой өрісін дамытатын шахмат ойынын ойнауға болады. Және музыкаға әуес оқырмандар адамдарға кедергі келтірмей, басқалардың рұқсатымен пианинода ойнап, демалуына мүмкіндік бар. Thank you.
Абай кітапханасында 544 мыңға жуық кітап бар, оның 170 мыңнан астамы қазақ тілінде. Кітапхана қызметкерлері жылдан жылға қазақ тілді кітаптар көбейіп келеді дейді. Біздің жүйеге қарасты кітап қоры 543 700 дана кітап қоры бар, оның ішінде қазақ тілінде 171 мың дана. Кітапхананың Шымкент қаласындағы орталық кітапхананың негізі 1954 жылы қаланған, 54 жыл мен 76 жылдар аралығында жеке-жеке кітапханалар қызмет көрсеткен халыққа. Содан кейін орталықтандырылған көпшілік кітапханалар жүйесі болып құрылған. Орталығы 2005 жылға дейін Максим Горький атында аталды, 2005 жылдан бастап Абай атында орталық кітапхана. Және бұл жүйеге қарасты 23 кітапхана бөлімшесі бар қаланың әр түрлі мөлтек аудандарында. Орталығы осы Абай атында орталық кітапхана. Кітапхана модернизациядан өткелі оқырман саны көбейген. Соған сәйкес мемлекеттік тапсырыстан бөлек жергілікті бюджеттен де кітап сатып алу үшін 5 миллионнан астам қаржы бөлінген. Мемлекеттік тапсырыстан да кітаптар беріп отырады. Одан кейін жергілікті бюджеттен қазіргі бүгінгі күнге дейін 5 миллион 290 мың теңге бөлінді. Соған 1200-1300 кітап сатып алынды. Бізде кітапты толықтыру және өңдеу бөлімі бар, қорды сақтау бөлімі бар. Сол бөлімдер кітапты оқырмандардың сұранысын зерттеп отырады. Қай кітаптарға сұраныс басым, қай кітаптарды сұрап алып отыр, арнай жазып отырады оны. Сосын оны жаңағы жергілікті бюджеттен ақша бөлінген кезде сол оқырмандардың сұраныстары ескеріледі. Ал енді әр деңгейдегі, әр жастағы оқырмандардың өзінің сұрайтын кітаптары бар. Мысалы, үлкен кісілер бұрынғы әдеби кітаптарды сұраса, ақын жазушылардың жаңағы өздерінің оқыған кітаптарын қайта оқып жатады. Ал енді жастарға келетін болсақ, журналистер өздеріңіз сияқты жаңағы өздеріне керек болған мәліметтерді іздеп келеді. Ал енді жастарға келетін болсақ, көбінесе психологиялық, сондай мотивациялық кітаптар қызықтырып жатыр. Соның жастардың сұранысына қарай кітап қорын толықтыруға да тырысып жатқан жағдайымыз бар. Күніне орталықтың өзіне жаңа оқырмандар 30-дай оқырман келеді жаздың өзінде. Ал енді келушілер саны одан да көп, келіп кете береді. Жылына қанша оқырман келеді? Жылына, айталам. Былтырғы жылы, бұрындағы жылдары жылына 19 мың, 20 мың осы Абай кітапханасына келетін болса, енді биылғы жылы құда қаласа, былтырғымен салыстырып отырғанда, кәдімгі 20%-дай жаңа оқырмандар артып отыр. Модернизациядан өткеннен кейін енді 25 мың оқырман болып қалатын шығар деген болжам бар, жоспар.